Эфирде базалық құндылықтар айдары, студияда Әлия Базарбайқызы, армысыздар. 2016 жылдан бастап, елімізде жаңа еңбек кодексі күшіне енді. Онда жұмыс берушінің құқығы барынша кеңейтілген. Нарықтық экономика жағдайында еңбек қатынастарының барынша икемді тетіктерін қалыптастыру арқылы, енді ғана аяғынан тұрып келе жатқан кәсіпорындарды дамытуға жол ашылады деп сенеді мамандар. Бұл мәселені бүгін студия қонақтармен талқылауды жөн көріп отырмыз. Идеал консалтинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Ернар Айдар және халықаралық құқық қорғау орталығының директоры заңгер Жанділда Жақыпов. Қош келдіңіздер. Ернар, өзіңіз кәсіпкерсіз, жаңа еңбек кодексінде бизнесті дамытуға кедергі келтіретін біраз шектеулер алынып тасталған ба? Иә, кедергі келтіру деген сұрақ біраз ауыр айтылған болар, бірақ кедергі емес, толықтырулармен көптеген өзгерістер енгізілген. Ол қандай атап өтсеңіз? Көбінесе мынау жұмыс берушінің күшіне қарай көбінесе олардың күшін арттырған негізі. Қазіргі заң 2016 заңға қарағанда. Бұл мәселені онда заңгер мырзадан Жанділда Әжіғалиұлы, жалпы жаңа кодексте қандай жаңалықтар бар, осы туралы тоқталып өтсеңіз. Негізгі елімізде кез келген заңнамаларға, кодекстерге, заңдарға толықтырулар мен өзгерістер енгізілген кезде ол тек тез арада пайда болмайды. Оның алдында көптеген жұмыстар жүргізіледі. Соның ішінде сарапшылар сол қоғамда, осы еңбек кодексіне қарасақ, қоғамда қандай еңбек қарым-қатынастарында қандай жағдайлар осы заманға сай, қандай жағдайлар кішкене уже өнетті уже заманның талабына сай емес деген сықылды, соның бәрін анықтайтын сарапшылар. Сол сарапшылардың нәтижесі заң шығарушы орган депутаттарының алдарына түскен кезде, ол депутат мырзалар, ханымдар, олар талқылап отырып анықтайды. Шынымен ба осы норма бізге керек емес? Жаңа Ернар мырза айтып кеткендей, шынымен ба осы толықтыруды енгізуіміз керек? Себебі не? Себебі қазір бизнеске көмек беру керек. Қазір осындай қиын дағдарыс жағдайында бизнеске де, жұмыс берушіге де, жұмыскерге де, бәрімізге де үкімет тарапынан қолдау керек деп, соны нәтижелеп келіп, осындай мықты деген артық болатын шығар, жақсы-жақсы өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп отыр. Соның арқасында еңбек саласындағы қарым-қатынас жұмыскер мен жұмыс берушінің арасында жақсарып отыр, жаңартылып отыр, заманның талабына сәйкестендіріліп отыр. Мәселен, атап өтсеңіз, қандай? Енді былай бұрын соңды қарасақ, бұрын соңды жұмыс беруші ненің жұмыскерлер санын қысқарту мәселесі көтерілген кезде, қысқартатын жұмыскерлердің нелерін іздейтін еді. Қай жұмыскерді қысқартсақ, біздің өндіріске әсер етпейді дейтін де. А қазір сондай анықталған жағдайда, қазіргі заңның еңбек кодексінің талабына сай, осы 2016 жылдан бері қолданысқа енгізілген, сол жұмыс беруші анау жұмыскердің жағдайын ойлап, оны қысқартудан бұрын оған толық емес жұмыс күні уақытын тағайындау туралы шешім қабылдауды бірінші өтшетке қояды, бірінші неге қояды сатыға. Оның болмай баратса, неге қояды жаңағы несін басқа жеңілдеу жұмыс, басқа жұмыс орнына ауыстыру. Яғни ол жұмыскердің де жағдайын ойлай отыра, жұмыс берушіге бірден қысқартылу мәселесі көтерілген кезде, енді дағдарыс қазір экономикалық тақта көтерілген кезде бірден қысқартпай, жаңағыдай 2-3-4 жолдарын заң шығарушы орын қарастырып қойған. Солдындай мүмкіншіліктер жоқ кезде, даже жоқ кезде қосымша штат құру дегенде, оны өзінің несінде, жұмыс берушінің өзінің құзыретінде, қосымша штат құру арқылы, қалайда болмаса, жаңағы жұмыскердің жағдайын ойлап, қысқартылған жағдайда оның несін төлеп, айлығын төлеп, жалақысын төлеп бірнеше айға, сосын оған басқа жұмыс орындарын іздеуге оның бәрі жұмыс беруші міндеті. Бірақ халқымыз қоғамда көптер ойлайды, ой, бұл жұмыс берушіге барлық не беріп қойды. Жоқ, заң шығарушы орын бұрын заң шығарушы орын жұмыс берушіге кішкене оның құқығы кішкене жұмыскерге қарағанда кішкене аздау еді. А бірақ енді заманның талабы бөлек. Мына бизнес өкілдері осылардың арқасында қоғамымыз дамып келе жатыр, өсіп келе жатыр.
оқу орындар ашылып, нелер ашылып, мектепте, балабақшада көп деген осы налогтың салықтың арқасында, осы жұмыс берушілердің төлеп отқан салықтарының арқасында қоғамымыз дамып келе жатыр. Сондықтан біз жұмыскерлерге де қарай отыра, жұмыс берушілердің де құқығын бұзбайық деп, солардың да мүмкіншіліктерін кеңейтейік, жаңартайық деп шығарылған толтырулар. Ернар мырза, сіз өзіңіз кәсіпкерсіз, жалпы өзіңіздің штатта қанша адам жұмыс істейді, және оларды жұмыстан қысқарту кезінде немесе осы еңбек қатынастарына байланысты қандай да бір заңсыздықтар, қандай да мәселелер туушы ма еді? Бұл еңбек кодексінің бұл жол пайдасы қандай болуы мүмкін сізге? Бизнес саласында өте негізі қазіргі жанділді мырзаның айтып кеткеніндей көптеген құқықтар енгізілген. Мынау бизнеске көмек көрсету, бізге президентіміз айтып кеткеніндей алдыға қойған жоспарлар орындалуда. Және де көптеген мынау бизнес саласында мынау жұмыстан қысқартуға байланысты өте кедергілер болатын алдында. Бірақ ол кедергілер жаңағы айтып кеткен байланысты нормаларды орындап барып, содан кейін барып жұмыстан шығаратын. Ал бірақ қазір сол нормаларды ол қиындай түсетін нормалар. Өйткені ол нормалар қиын болатын. Мәселе кезін бұрынғы ескі 2015 кодексінде бір жұмыс беруші бір жылдық көрсеткішін төлеп барып, жұмыстан өз еркімен шығаруға болатын ол кезде. Ал қазір ол жаңағындай басқа жұмыс орындарын беріп барып, немесе болмайтын кезде соңғы шарасы оның жаңағындай 52-ші баптың бірінші тармақтың бір үшінші тармақшасы мен жаңағындай экономикалық бір дағдарыстың бір байланысты сол пунктпен шығарады негізі, сол тармаққа байланысты. Көбінесе сол бір бизнесмендердің бір несі болды, күші болды ол бір бап. Мен осы кім Ернардың сөзін кішкене толтырып кетсем, осы жерде жаңа өзгерістердің қатарында көрсетіліп қойған. Егер өндірістің несіне сай, өндірістегі нелерге сай, жағдайларға сай, яғни жұмыс орнында жұмыстық көрсетіп отқан кәсіптерінің, көрсетіп отқан қызметтерінің саны азайған жағдайда, тағы-тағы сұрау азайған жағдайда деген қойын, саны азайған жағдайда, тағы-тағы сондай несі объемы азайған жағдайда өндірістің, сол кезде кімдерді қысқарту болады бірінші шот, кімдерді алып тастау болады деп тағы жаңа шығарушы әп-әдемі нақты бекітіп қойған. Тәжірибеге сүйенсек, өткен жылдары осы соңғы жылдары үлкен ірі кәсіпкерлермен кездескен кезде ұлттық компанияның өкілдері, басшылары, оларда мынандай бір мәселе тұрды. Жасы келді, есіктің алдында 20-30 жұмысқа кірем деген қайттан студенттер кешегі бітіріп келген мұнайшылар тағы тұр. Оларды қабылдай алмайды, себебі жасы пенсияға, зейнетақыға, зейнеткерлікке жетсе де оларды қысқарта алмайды заң бойынша. Осы соңғы 15-ші жылдың аяғына шейін қолданылған кодексінің талабы бойынша зейнеткерлерді қысқарта алмайды деп. Ең соң нақты көрсетіп тұр. Себебі ол заңгерлер айтады, біреудің құқығы таусылады, екіншінің құқығы басталған кезде. Зейнеткерлер енді оларда қанша жыл жұмыс істеді, олардың құқығы бар, ештеңе айтпаймын ол жағынан. Алайда олардың құқығына қарағанда үкімет оларға зейнетақы береді тағы. Ал кеше ғана студент болып бітіріп келген тұлға осы зауытқа кірем деп армандап жүрді, армандап келсе біз пока қабылдаймыз, босатылған орын жоқ деп басшылық оны қабылдай алмай қалады. А енді мына заңның талабына сай сол кеше ғана дипломын алып келген маманға есік ашып. Себебі несі келген зейнеткерлікке келген тұлғаны жұмыскерді жұмыс беруші жұмыстан босатады. Өз несімен құзыретімен, құқығымен. Сонымен қатар жұмыскерге белгісіз себептермен бір айдан жоғары жұмыс орнына келмей жұмыс істемеген тұлғаны бұрын соңды хабарлама жіберіп, оған хат жіберіп, қайдасың, жауап берсең күтіп, бір ай екі ай ойдан түседі. Ол ойдан кейін тағы біраз уақыт, содан кейін диплом неңді алып кет, еңбек кітапшасын алып кет, сосын барып келісімшарт тоқтатылды деп есептелінеді. Енді бір ай жоқ па белгісіз себептермен жұмыс берушіге.
жұмыс беруші бұйрық шығарып, өзінің актісін шығарып, оны орнынан босатып, басқа тұлғаны алады. Қандай жақсы нәрсе? Жұмыс беруші, егер өзінің қарамағындағы жұмысшы еңбек өнімділігін азайып кетсе, ол адамды штаттан шығаруға құқығы бар. Оны қандай, қалай оны есептейді, оны қалай кім зерттейді, осы мәселем. Мәселен, кез келген қызметкер мүмкін жұмыс істеуі мүмкін, бірақ оны сылтаумен шығаруы мүмкін. Өзіңіз білесіз, осы уақытқа дейін жұмыспен жұмыс берушінің арасында осындай дау-дамайлар жиі кездеседі. Оны дәлелдеу де қиын болып кетпей ма, мысалы осындай жағдайларды? Негізі, кез келген заңгерлер айтады, кез келген нәрсені дәлелдеуге болады дейді негізі. Егер бір тарап жұмыс беруші сотқа жүгінуге тура келеді. Мамандардың көмегіне жүгіне тура келеді. Еңбек инспекциясына жүгіне болады. Тағы үкімет тарапынан бұл жерде қарасаңыз, бүкіл осы қарым-қатынас Қазақстан болғандықтан жұмыс беруші мен жұмыскердің арасындағы қарым-қатынас оны қадағалап отыратын бақылау органдары бар. Онымен қатар мемлекет тарапынан еңбек инспекциялары 24 сағат сосын қарап отырады. Жұмыс керек, потому что ол біздің азаматымыз, оның құқығы бұзылмасын, что жұмыс берушінің, что жаңағы қызметкердің, жұмыскердің құқығы бұзылмайтынына қадағалайтын органдар бар. Олар 24 сағат қарап отырады. Яғни кез келген қызметкер ойламасын, мен жалғыз едім, мен құқығымды бұзылды, мен айдалада қалдым деп санама. Заңды жолдармен іздестіріп, нетіп, кеңес алып, тағы сотқа жүгініп, жаңа өзіңіз айтқандай, сөйтіп өзінің құқығын қайта орнына келтіріп алады. Егер ол бұзылған болып санаса өзі, сот барысында көтеріп мәселені сот анықтаса, онда бәрі орнына келтіріледі. Бұл жерде ешкім қалдыра алмайды. Қадағым заңгердің көмегіне жүгінуім керек болады, солай ма? Оның ең бастысы тағы өткенде бір жастар студиясында болдым. Сол жерде айтқаным, жұмысқа енді ғана кірейін деп жатқан жастарға кішкене кеңес десе болады, тағы да былай не де болса бағыт десек болады. Келісімшарт, жұмысқа тұрар кезде толтыратын келісімшарт, ол бір күндік емес, бір айлық емес. Бірнеше адамның өміріне біраз уақытына деп, уақытқа осы жерде жұмыс істеймін деп келеді. Сондықтан еш уақытты қалдыра айтады, қоғанған кезде, ренжіген кезде шешім қабылдамайды. Сондықтан сол келісімшартты алып, қол қоймай, үйіне барып, заңгерлерді тауып, Ернар Мырза сияқты көзі ашық азаматтардан консультация сұрап, мынау қараңызшы, мына келісімшартта барлық менің құқығым көрсетілген ба? Сөйтіп отырып барып қол қою керек, қуанып отырып, ойбай, күшті екен мына жұмыс. Кейін бірден орындап алғанда жұмыс беруші айтады, ана пунктінде жазылып тұр ғой, қай пунктінде, ана пунктінде жазылып тұр осы туралы. Сөйтіп ол ойлайды, ойбай, мен құқығым бұзылтыйды, сандар ол келісімшартты бәрі қарасын. Біз өзіміз негізі жұмыс табылып жатса қуанып, осындай жалақысы қуанса, мені жұмыс беруші жұмысқа алмай қою мүмкін деп, бірден не өзгесі де қол қоямыз ғой, осындай әдет бар ғой. Негізі бұл дұрыс емес. Дұрыс емес деп мен баға бермей қойын. Негізі дұрысы жаңағы, дұрысы мамандармен ақылдаса отырып, сосын барып, ешкім бүгін қазір 15 сағат 25 минут қол қой деп жатқан жоқ қоған. Міне келісімшарт, міне шарттарымыз біздің, міне сіздің міндетіңіз, міне сіздің біздің міндетіміз деп көрсетіп алдына қойып қояды. Ұжымдық шартты қояды еще. Үлкен ірі компанияларда ұжымдық шарт деген болады. Ұжымдық шартты қояды. Сол ананың барлық құқықтарын қарап отырып, осы бәрі маған кезде ғана қол қояйыншы, өткенде жәнділдә мен кім айтып еді ғой деп сөйтіп нетсе, ол жақсы болар еді. Қақтығыста разы болар еді. Иә, Ернар, жалпы айтып жатырмыз, жұмыс берушіге бірқатар басымдықтар берілген кодексте деп, енді жұмыстан шығаратын болса қызметкерлерін деген сияқты. Ал жалпы қазір жұмыскерлердің, мәселен сіздің қызметкерлеріңіздің қарамағыңыздағы жалпы заңдық сауаты қандай, егер осындай жағдай болып жатса, олар үндемей қолын қойып шық десе шығып кететін де азаматтар бар ғой. Не дейсіз, әлде ондай азаматтарға өзіңіз кәсіпкер ретінде кішкене жауапкершілікпен қарайсыз ба олардың болашақтағы өміріне? Көпшілік қарапайым қызметкерлер осыдан қорқып жатады. Мысалы, егер жұмыс берушінің шын мәнінде ар-ұяты, адамгершілігі болып жатса, оған әрі қарай жұмыс істеуге мүмкіндік береді. А егер тек өз қалтасын ойлаған азаматтар болса, кез келген меніңше жұмыстан шығаруға жаңағыдай мүмкіндіктері бар жұмыс берушінің. Әрине, мына жерде айта кетер болсақ, өйткені жұмыс беруші ол өзінің бизнесін алда жүргенін қалайды, дамығанын қалайды. Мемлекетімізде де одан да сондай талаптар қалайды. Жұмыс орнын көптеп қойса екен дейді. Және мемлекетімізге налогтар, салықтар төленсе екен дейді.
Соған байланысты бұл жұмысшылардың арасында, өз араларында бәсекелестік деген пайда болады. Жұмысқа деген құлшыныстары пайда болады. Және арасында сапалы атқаратын жұмысшылар болады. Соны таңдай отырып жұмыс беруші мына жерде өзінің жаңағы заңды түрде берген баптарын қолдана отырып ол міндеттерді ол қояды. Бірақ оған қарай талпынады мына жерде. Жұмысшыларда да өзінің біліктілігін арттыру үшін кешке жақын жұмыстан кейін өзін тағы да білімін арттыруға басқа курстарға барады және өзінің білімін арттырады, былай айтқанда, бір сөзбен айтқанда. Бәсекеге қабілетті болу үшін. Бәсекеге қабілетті болады. Және тағы да айтар кетерінде, бұрынғы ескі заңға байланысты, жұмысшылар бір сағат 6 болды ма, жұмыстан шығып, бір чемпион старт дейді ғой, сол жұмыстан шығып кеткенін қалайды. Бірақ қазір жұмысқа көңіл аударып, бір-бірімен таласып жұмыс деп, бизнесті арттырсам екен деген мәселемен және бір-бірін кім мені көп уақытқа дейін жұмыс орнында қалдырса екен деген бір бәсекелестік болады. Және сондай оймен жұмыс істесе ол бизнес артады. Және өзінің шын ниетімен жұмыс істесе бизнес деген әлде қайда артады негізі. Еуропалық системаға қарайтын болсақ, сондай. Бұрын негізі осындай қарапайым қызметкерлердің құқығын қорғайтын кәсіподақтар деген бар еді бұған дейін. Енді жаңа заңға байланысты олардың қызметі қандай болады? Біз құқығымызды қорғау үшін осы кәсіподақтарға барып шағымдана аламыз ба? Негізі жаңа қабылданған кәсіподақтар туралы заңын көп күткен еді осы жұмыскерлер де, жұмыс берушілер де. Себебі сол кәсіподақтың жұмысының арқасында, солардың жақсы жұмысының арқасында жұмыскер мен жұмыс берушінің арасындағы қарым-қатынас сол кісілердің жол жаңағы кәсіподақтың араласуымен әп-әдемі реттеліп отырды. Себебі жұмыс беруші ол үлкен бір тұлға. А жұмыскер қарапайым тұлға. Егер соның арасында біреу көпір болып тұрмаса, ананың құқығы бүйтіп үлкен болып көрінетін сияқты, себебі ол қожайыны, сол жердің бизнестің қожайыны, компанияның қожайыны. Соның жұмыскердің несін мұңын анаға жеткізетін жұмыс берушінің анауының кішкене дағдарысқа бұны тағы мәселелерін жұмыскерлерге жеткізетін сол кәсіподақ. Солардың арқасында нетіп тұрмыз. Негізі неге осы заң қайтадан жаңартылғанына біз бәріміз қуандық. Себебі бұрын соңды осы 2014 жылға шейін қолданып келген заңымыз кәсіподақ, ол бұрынғы 90 жылдар қабылданған заң. Кішкене өзгерістер енгізілді кішкене. А негізі қанша уақыт өтті? Қазір заманның қоғамның дамуы қатты-қатты келе жатыр. Сол дамуына ол сәйкес бұрынғы 20 жыл бұрын қабылданған кәсіподақтар туралы заң ол шашып нетіп қалды, ескіріп қалды жылбақтың айтқан кезде. Сол кәсіподақтың рөлі өте зор, бұл жұмыс беруші мен жұмыскердің арасындағы рөлі өте зор. Қазір осы заң бойынша да неге бір неде бір ұйымда дейік, коллективте дейік, бір ұйымда бірінші кәсіподақ жұмыс істей алады. Сосын жұмыс берушілердің кәсіподақтары туралы уже көрсетіліп жатыр, олардың да өздерінің кәсіподақтары бар. Олардың да өздерінің мұңы бар. Оның да өздерінің мұңдарын кәсіподақтары арқылы мемлекетке жеткізіп, қоғамға жеткізіп, өздерінің нетіп жатыр. Өздеріне де жағдай жасап демек қойын, өздерінің мұңдарын жеткізіп, ашық сөйлесіп жатыр. Сол бәрі жұмыстың атқарып отырған кәсіподақ. Осы жалпы жаңа кодекстегі тағы да қандай жаңалықтарға ерекше тоқталып өтер едіңіз? Енді бұл жерде өзімді қайта-қайта айтып отырмыз ғой, жұмыс беруші, жұмыс беруші деп. Енді олда жұмыс беруші де, олда тұлға, оның негізі бұл жерде бұрынғы неге қарасақ, бұрынғы кодекста жұмыс берушінің құқығы бір 10-нан аса құқығы бар еді, 12 ма, 13 ма құқығы бар. Ал кімнің жұмыскердің құқығы 24 құқығы болды. А жұмыс берушінің, ол қызық статистика, жұмыс берушінің міндеті бұрын 24-25 сондай болды. А жұмыскердің құқығы, несі, міндеті бір 12 ма 13 ма болды.
Ол деген мүшкене қызық жайт еді. Енді қазір соның бәрі реттеліп, соның арқасында қазір жұмыс берушілер өздері неге сынақ мерзімін жұмысқа қабылдаған кезде өздері тағайындайтын болды. Бұрын соңды жаңа специалистерге, жаңа мамандарға сынақ мерзімі тағайындалмайды, анаған болмайды, анаған болмайды деп сөйтіп көрсетіліп қойған еді заңнамада. А қазір сол бәрі құқықтың бәрін жұмыс беруші қойды. Сосын соңғы кезде көп көтеріліп жатыр бұл да мәселе. Қоғамымызда енді қоғам жақсы дамыған болып қаралады екен, халықаралық стандарттар қараған кезде. Егер мүмкіншілік шектеулі жандарға осы қоғамда жағдай толығымен жасалса, қоғам дамыған деп есептеледі екен. Соны есептей отыра, соны басшылыққа ала отыра, заң шығарушы орган осы жерде тағы да мүмкіншілік шектеулі жандарға, адамдарға, тұлғаларға көп назар аударған. Мүгедектерге дейміз ғой былай жалпақ. Сол мүгедектерге назар аударған. Ол дегеніміз кез келген кәсіпорындарда, өндірістерде мүгедектерге жағдай, мүгедектерге жұмысқа қабылданатын жағдай жасалынып, нақты 3-5% мөлшерде жұмыскерлерін санынан олар мемлекеттік органдарға да тиісті. Мемлекеттік органдар да өздерінің құрамына қызметкер есебінде мүмкіншілік шектеулі тұлғаларды алуға тиіс болып деп көрсетіп қойған. Ол деген қандай ғанибет? Сонымен бірге бұл жерде айтып кететін тағы бір мәселе, осы ненің жаңа кодексінің, еңбек кодексінің талабына несіне қарап отырсақ, өзгерістерге, толықтыруларға ол жерде нақты көрсетілген. Енді осыдан соң ненің жұмыскердің айлық мөлшерін, ол айлықты қай түрде қалай беруін барлығын өзі жұмыс беруші шешеді деп көрсетіп отыр мөлшерін деген. Алайда мемлекет болғандықтан бұл жерде жаңа айтып кеттім ғой, мемлекеттік стандарт бар, мемлекеттен анықтаған төмен мөлшерден беруге құқы жоқ жұмыс берушінің. Сол мөлшерден жоғары қарай қанша көтере алады, оны жұмыс беруші шешеді. Жұмыскерді жұмысқа қабылдар кезде осы сұрақ анықталып, қалай тұра бұла, айлықты қалай беру, бөліп беру ма, аванс деген бұрын ұғым болатын еді, аванспен беріп, сосын қалғанын бөліп беру ма, соның бәрі келісім шартта көрсетіліп жұмысқа келер кезде. Соның бәрі жұмыскер мен жұмыс берушінің арасында келісім сөз кезінде анықталынып, бекітіліп, нетіп, нақты көрсетіледі. Ол да жұмыс берушіге беріліп отырған, не бөлініп отырған, беріліп отырған кішкене не дейік жаңағы, мүмкіншілік дейік. Және де демалыс күндері жұмысқа шыққан қызметкерлерге байланысты оларға төленетін ақы көлемі де ол да келісімге байланысты. Оның да мемлекеттік несі бар, төменгі мөлшері бар, содан артық қанша беремесе өз береді. Дұрыс айтып тұрсыз. Аға, Ернар, ол кезде оны да толықтыра кетсек, ескі кодексте 2 есе еді негізі, өзінің сағатымен байланысты 2 есе еді еңбек ақысы. Қазір 1.5 есе, және ағамыз айтып кеткендей 1.5 есе, және өзі жұмыс беруші тағайындайды қанша бергісі келеді, сол жағы үстіне қанша қосады. Және тағы да толықтыра кететін болсақ, мынау бизнеске байланысты жұмысшыны алған кезде ескі кодекске қарағанда жұмысшы алған кезде сынақ мерзімі 3 ай болатын, ең жоғары максимум 3 ай болатын. Қазір 6 айға дейін беруге болады сынақ мерзімін. Өйткені неге? Ол бизнесін, өзінің бизнесінде адамды алу үшін, және жоғарғы бас жерге қою үшін директор ғып тағайындайды, немесе бас бухгалтер ретінде тағайындайды. Соларды нақтырақ бір көру үшін оның маман несі екенін, және оның сараптамадан өткізіп барып, содан кейін барып алғанын оған тиімді. Өйткені 3 айдың ішінде ол өзін көрсете алмауы мүмкін жұмысшы. 6 айдың ішінде көргеннен кейін, көзі жеткеннен кейін жұмыс беруші оны ары қарай жұмысқа алады.
Ал ескі кодекс бойынша жалпы жұмыс беруші мен қызметкердің арасында қандай келіспеушіліктер жиі болатын еді? Және жаңа кодекс осындай жағдайларға жол бермейді деген сияқты мысал келтіре аласыз ба? Бұл жерде бұл сұрақ жаңағы не осы мәселенің қарым-қатынастың заңдық несіне сипатына тағы келіп тіреліп отырмыз. Себебі адам өзінің құқығын толық білсе, көп деген нелерден біз да, көп деген жағдайларға ұшырамасақ. Біріншіден, екіншіден өмір болғасын енді өмір болғасын, қарым-қатынас болғасын, небір нелер болады жаңағы адамдардың ішінде де, қызметкерлердің ішінде де, басқалардың ішінде де ондайлар болып тұрады. Алайда жаңағы Ернарымыз айтып кеткендей, тексеру кезінде жаңағы сынақ мерзімі кезінде адамның кім екені анықталады. Себебі жұмысқа кіру бір күнге кірмейді ол, бір айға кірмейді, тағы қайталап айтып кетейін. Сосын бізге жаңағы сұрағыңызға қайта оралайын, сіздің академия сұрағыңызға. Ол сұрағыңызға кішкене былай шолу жасасам, осы жерде отырып, көбіне келісім шартсыз жұмыс дейді. Істей берші дейді. Негізі заңда нақты көрсетілген келісім шарт болу керек. Келісім шарттан кейін ғана уже сол бөлмеге кіріп, кабинетке кіріп, или жұмыс орнына кіріп, жұмысын атқара бастау керек. А келісім шартта нақты ол жерде не көрсетілген, жаңағы жұмыскердің қандай міндеттері бар, қандай нелері бар, құқықтары бар, соның бәрі келісім шартта көрсетіледі. Көрсетілмей тұрып, ой, жақсы екенсің, енді жұмысқа келіп, ондай бізде, конечно, ірі кәсіпте сирек кездеседі, ал неде жеке тұлға өзіне үй қызметкерін, тағы дистанциондық қызметкерін тағайында алып жатқан кезде жұмыскерге сол кезде жиі кездеседі. Бізге жиі келетін сол тұлғалар. Не болмаса шетелден келіп жатқан азаматтарымыз бар, азаматшаларымыз бар, солар жұмысқа тұрар кезде өзі құқығын білмейді. Тілді де, тілімізді де кішкене ғана біледі. Олар жаңағы келісім шартсыз кіріп келеді. О, ұнап отыр, жақсы жұмыс екен, болды. Жетісің ба, жүзің болды. А сосын бір мәселе пайда болады, ол мәселе күрделенеді, жаңағы дау дейміз отырмыз ғой. Ол тағы күрделенеді, сосын оған есікті көрсеткен кезде ол ойлайды, о, мен құқығым бұзылды. А қандай құқық? Қалай келіспедіңіздер? Былай жалпы айтқанда ауызша келісім ол да келісім, бірақ еңбек қарым-қатынасында міндетті түрде жазбаша келісімге отыру керек. Сол жерде нақты көрсетілу керек. Сол кезде ғана ертең кімнің құқығы бұзылды, кім өзінің міндетін шамадан тыс шығарып жіберді дегендей, соны тек жаңағы келісім шартқа қарап отырып қана анықтауға болады. Жарайды, онда мәселен, жақсы қызметкер бұрынғыша жұмыс істеп жатыр, еңбек өнімділігін азайып кетті, сен жұмыстан шығарамын деп, солай шығара ала ма жұмыстан? Еңбек өнімі азайып кетті, шығара алады, алайда осы жерде кәсіподақ өзінің қызметіне енеді. Себебі жаңа қызметкер кәсіподаққа өзінің тиесілі несін айлық взнос дейді ғой, төлемақысын аударып отыр. Сондықтан ол кәсіподақтың мүшесі, сондықтан осы жерде кәсіподақ сол жаңағы қабылданған шешімге, қабылданайын деп жатқан шешімге араласып жұмыскердің құқығын қорғай алады. Негізі кез келген сәтте даже осылай несі мөлшері азайып кетті, коэффициент полезности пайдалы тиімді ненің әрекеттің несі коэффициенті де азайып кетті, сол үшін біз қысқартамыз деген жағдайда кез келген акт дейді ғой, кез келген бұйрық болсын, жаңағыдай сөз болсын, әрекет болсын, барлық жағдайда өзінің құқығын кез келген тұлға сот арқылы қорғай алады. Сот арқылы орнына келтіре алады. Бұрынғы еңбек кодексінде мәселен аяғы ауыр әйелдердің штаты сақталу керек 3 жылға дейін. Ал жаңа еңбек кодексінде оған байланысты өзгерістер бар ма? Оған байланысты өзгерістер мен анықтан байқамадым. Сол күйінде қалды. Жалпы Ернар, енді қазіргідей жаңағы дағдарыс уақытында штатта азаматтарды ұстап тұрудың өзі негізі оңай шаруа емес. Жалпы сізде қазір жаңа айтпадыңыз, қанша штатта адам жұмыс істейді, және олардың жалақысын қалай бекті? Қазір енді жаңа кодекске байланысты өзіңіз бекітіп жатырсыз ба, әлде қандай да бір бізде азайтып жатырсыз ба, әлде бұрынғыдан? Жоқ, 6 адам жұмыс істейді. 6 адам сол 6 адаммен жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ қазіргі таңда көбінесе мынау бизнесмендер тұрақтылық болатын болса, өте керемет жетістік деп санайды. Өйткені қазір көп кәсіпкерлер
өздерінің бизнес орындарын жабуда немесе тоқтатып қоюда. Менде сондай бір 5 компания сөйтіп жауып қойды. Және тоқтатып қойған компаниялар бар. Бірақ мынау Қазақстанның басқа шетел азаматтарына, шетел инвесторларына беріп жатқан көмектері өте зор. Оған байланысты сол шетел азаматтары мынаяққа келіп, біздің Қазақстанымыздың площадка дейді ғой. Біздің Қазақстанымыздан көптеген алаңға осындай бір қолдау көрсеткеннен кейін көптеген инвесторлар өздерінің инвестицияларын салып жатыр, былай айтқанда. Және компаниялар көптеп ашылып жатыр. Мен өзім көз жеткізіп отырым, өйткені жергілікті компаниялар, 5 компания жабылған, 5-6 компания жабылып, немесе тоқтатылып қойған өздерінің салық департаментіне беріп қойған несін, хабарландырмын. Және ашылған компаниялардан бар. Түркия компанияларынан, Иран компанияларынан, Афганистан компанияларын, және тағы басқа Еуропа компаниялардан келіп, осында өздерінің кәсіпорындарын құрып, ашып жатыр. Соған байланысты, негізі біздің алаң, Қазақстанның қолдап жатқан, шетел инвесторлардың қолдап жатқан, өте керемет. Жалпы, Ернар, бұл кодекс өзіңізге жалпы алғанда ұнады ма, әлде қандай да бір келіспейтін тұстарыңыз бар ма бір кей жерлерде? Әрине, бұл жұмыс берушіге өте ұнамды және жұмыс берушінің құқықтарын алдыға қою, немесе кәсіпкерлерді дамыту мәселесінде өте керемет бір заң жобасы деп айтуға болады, және қабылданған заң деп айтуға болады. Бірақ бұлай бастарын түсіріп, жұмыскерлер бастарын түсірмеу керек. Олардың арасында, жаңа алдында айтып кеткендей, араларында сапалы деген нәрсе пайда болады. Өздерінің арасында бәсекелестік пайда болады. Сол кезде олар өздерінің білімдерін арттыра түседі. Өмірдің талабы дейсіз. Өмірдің талабы. Бұған байланысты, сіздің пікіріңіз қандай? Жалпы, сіздің кәсіби заңгер ретінде пікіріңіз бар ма? Қандай да бір келіспеушіліктеріңіз бар ма? Негізі бұл жаңа кодексқа қарап отырып ойланатынымыз, ондай жайты бол дегеніміз, бұл кодекс барлық қарым-қатынасты еңбек саласындағы, барлық қарым-қатынасты нақтандырып десем болады, себебі бұрынғы қолданған осы 31-ші желтоқсанға шейін қолданған кодексімізде, ол жерде 40 тарау болса, бұл жерде 23 тарау. Ол дегеніміз не? Ол деген қарым-қатынасты нақтау. Жаңағы құқықтарын қысқарту бірден емес. Ол нақты көрсету, орысша айтқан чөткі дейді ғой, чөткі бірыңғай бәріміз түсінетін не қылып жазған. Негізі бұл жерде тағы бір айтып кететін мәселе, жаңа Ернамызға көтеріп кетті, осы кодекстің арқасында шетелдік инвесторларға мүмкіншілік жасалған. Ол қалай дейсіз? Ол осы кодекс халықаралық стандарттарға жақындаттырып, одан сайын жақындап, халықаралық стандарттарға сәйкестендірілген десем, қателеспесем. Соның арқасында біз күтетініміз құқығы нақты айтылды жұмыс берушінің, жұмыскердің тағы-тағы. Ал енді бұл кодекстің қай жерлерінде үтірі дұрыс емес, нүктесі дұрыс емес, оны уақыт көрсетеді. Бұл кодексте жаңадан туған баласы қалай жүріп кетеді, оны ары қарай өзі уақыт көрсетеді. Негізі біздің, менің заңгер есебінде ойым, жеке өз ойым, бұл уақытына сай керекті, осы уақыттағы бүгінгі күнге керекті өзгерістер осы ішінде. Бүкіл жалпы дамыған елдерде тәжірибесіне сүйене отырып жасалған ғой. Себебі еще біз мемлекетіміз көптеген осы еңбек саласындағы көптеген конвенцияларға қол қойып ратификацияланған. Ол дегеніміз халықаралық осы еңбек қарым-қатынасына сай талаптар біздің мемлекетімізде сол күйінде, халықаралық не күйінде қалу керек. Швецияда 4-тен кейін бәрі есіктері десе жатты, жұмыстан кетіп қалды. 4-ті жұмыс тоқтады. Біз сөйтіп барамыз деп ойлаймын өзім кішкене патриоттау мұны. Біріншіден, екіншіден осы қадамымызбен елбасымыздың көрсетіп кеткен жүз қадамымыз қылды.
бес реформасы қалды. Соларға сүйене отырға, сүйене отыр жасалынған еңбек кодексінде, еңбек кодекс арқасында біз сол жаңағы 4 сағаттық Швециядағы деңгейге жетеміз деп ойлаймын. Қазіргі уақытта, негізінен соңғы уақытта тәжірибе көрсеткендей, бірқатар жұмыс орындарында штатқа қызметке алмайды, көбіне жеке кәсіпкер ретінде ИП дейміз ғой, соны ашып, бір жылға, белгілі бір 6 айға немесе белгілі бір уақытқа келісім шартпен жұмыс істейді. Бұл негізі қаншалықты пайдалы? Штатта жұмыс істеген жұмыскердің құқығы пайдалы ма, әлде кішкене жаңағы жеке кәсіпкер ретінде жұмыс беруші үшін? Негізі ол жаңа негізіп жеке кәсіпкер есебінде өзінің несін ашып, кәсібін ашып, сөйтіп барып, ол жерде де келісім шарт бар. Жеке кәсіпкер анау үлкен компаниямен, супермаркетпен тағы-тағы келісім шартқа тұрады. Ол бір былай қарасаң, жұмыс берушілер негізінен штаттан көбіне шығарып, осы мәселе көшіп атқан сияқты көп жерде. Иә, ол бізде оны естіп жатырмыз, көріп жатырмыз дегендей, бізде енді осы заманда оны сөйлендіктен. Негізі бұл жерде ешқандай мен артықшылық келе біреудің құқығын бұзушылық кемсітуші көріп тұрған жоқпын. Бұл заманның талабына сай жасалып отырған нәрсе. Алайда жаңағы қадағалаушы орган, прокуратурамыз тағы солар осы келісімшарттың ішінде бір қателіктер тауып жатса, онда ол келісімшарт ары қарай тоқтатылады жұмыс істейді. Бізге берілген уақыт осымен тәмамдалып қалыпты. Жаңа заң 100 нақты қадам ұлт жоспарының 83-ші қадамына сай еңбек қатынастарын ырықтандыру бойынша дайындалған. Сондай-ақ бұл уақыт талап және ел экономикасындағы елеулі өзгерістердің нәтижесі екенін де айта кетейік. Құжат еңбек нарығын дамытудың жаңа жолдарын ашуға, шетелдік инвесторлар тартуға оң әсерін тигізеді деген үмітпен бағдарламаны аяқтаймыз. Еске сала кетейін, студияда қонақта болған Идеал консалтинг жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Ернар Айдар және заңгер халықаралық құқық қорғау орталығының директоры Жанділда Жақыпов. Сіздерге уақыт бөліп келгендеріңізге көп-көп алғыс білдіремін. Ал құрмет көрермен, мен өздеріңізбен қоштасамын. Теңгеміз тұрақты, еліміз қуатты болсын.